сәлеметсіздер ме? Дәрісіміздің тақырыбы 18-ші ғасырдағы Европадағы халықаралық қатынастар деп аталады. 18-ші ғасыр Европада негізгі саяси ойындарының көптеп болуымен ерекшеленеді. Жалпы 18-ші ғасырда Европада көптеген соғыстар болып жүрді. Жалпы ол соғыстардың сипаты әртүрлі болды. Саяси сипаттағы соғыстар, яғни тақ, мұрагерлік үшін болған соғыстар, сондай-ақ діни сипаттағы соғыстар, сондай-ақ мынау сауда үшін, сауда жолдары үшін болған соғыстар болып, осындай бірнеше түрге бөлінеді. Ал жалпы Европада осы уақытта мынау саяси белсенді болып табылатын бірнеше мемлекет, 5 мемлекет болды. Франция, Англия, Ресей, Австрия және Пруссия. Бұл державалардың арасында күрестің негізгі себебі сол уақытта бытыраңқы болып жатқан Италия және Германия мемлекеттерінің территорияларына көз аларту, оларды бөлшектеу және сондай-ақ Балқан түбегі мен сол уақыттағы Осман империясының құрамында болған Балқан түбегі және де Польша территорияларын бөліске салу еді. Осман империясы 18-ші ғасырға қарай біртіндеп әлсірей бастаған мемлекеттердің бірі еді. Яғни 17-ші ғасырға дейін Осман империясы Европада жаулап алу соғыстарымен танымал болды. Жалпы Европада өз үстемдігін орнатуға тырысқан мемлекет, тіпті Европаның оңтүстік, шығыс, батыс, орталық бөліктеріне дейін Осман империясының ықпалы жайылған болатын. Алайда 18-ші ғасырдан бастап феодалдық құрылысқа негізделген османдар экономикалық тұрғыда әлсірей бастайды. Ол әрине олардың әскери қуатына да үлкен ықпал етеді. Нәтижесінде 18-ші ғасырдың аяғына қарай біртіндеп Осман империясының иеліктеріне Европаның дамыған мемлекеттері біртіндеп өз жоспарларын құра бастайды. Франция, Англия, Ресей, Австрия, Пруссия сондай-ақ мемлекеттері белсенді болды дедік. Сондай-ақ Англия мен Франция бұл ежелден өзара бақталас және көрші мемлекеттер болып табылады. Олардың арасында осы дәуірде сауда және отарлар үшін қақтығыстар көптеп жүрді. Сондай-ақ Австрия мен Пруссия Германиядағы үстемдік үшін, ал Ресей болса Балтық пен Қара теңізге шығу үшін Швециямен соғысқан болатын. Осы соғыстың нәтижесінде Ресей жеңіске жетіп, кейін Қара теңіз бен Балтыққа шығуға мүмкіндік алды. Ал Франция мен Англияның соғыстары бірде бейбіт келісіммен аяқталып отырса, бірде қайтадан аса жаңағы өшпенділікпен қайта өршіп отырған болатын. Ал Германиядағы Австрия мен Пруссияның үстемдік үшін күресі кейін біртіндеп ешқандай нәтиже берген жоқ. Нәтижесінде Германия территориялары бірігіп, еліктер бірігіп, кейін 19-ші ғасырға қарай біріккен герман мемлекеті құрылған болатын. Жалпы Ресейдің Швециямен соғысы, слайдта көрініп тұрғандай, солтүстік соғыс деген атпен белгілі тарихта. Бұл жерде сіздер Европаның картасын көріп отырсыздар. Енді Европада 18-ші ғасырдың орта шені 7 жылдық соғыспен соғыстың болуымен де сипатталады. Яғни 7 жылдық соғысты ең алғашқылардың бірі болып Англия мен Франция бастайды. Яғни олардың негізгі соғысқан мәселесі бұл солтүстік Америкадағы отарлар үшін. Жалпы солтүстік Америка жаңағы 15-ші ғасырдан бастап мынау теңізшілердің саяхаттарынан кейін ашыла бастады ғой. Сол уақыттан бастап ең алғашқы жаңағындай отарлар ол жерде бұл Англияға тиесіледі. Алайда кейін Францияда солтүстік Америкаға қарай жылжып, сол жерден өзіне территория алуды мақсат етеді. Осы жерде олардың арасында отарлар үшін соғыс жүреді. Оған кейін Австрия, Ресей, Пруссия да қосылады. Бұл мемлекеттердің де өзіндік мақсатын мүдделері болған болатын. Нәтижесінде бұл соғыс Париж бейбіт келісімінен аяқталады. Өйткені бұл соғыс жалпы барлық мемлекеттерге үлкен зардабын тигізе бастайды. Елдердің экономикасы сол уақытта құлдырай бастайды. Және де жаңадан қалыптасып келе жатқан
капиталистік қатынастардың тамырына балта шапқанмен бірдей болады. Сол себепті бұл мемлекеттер өзара бейбіт келісімге келеді. Нәтижесінде Польша территориясы біртіндеп Осман империясының ұлысынан шыққан болатын, сол себепті осы Польша территориясын олар бөліп алады. Сондай-ақ 1668-1791 жылдар аралығында бірнеше орыс-түрік соғыстары жүреді. Яғни бірінші орыс-түрік соғысы, екінші, үшінші деген атпен белгілі соғыстар жүреді. Әсіресе Қара теңізде үстемдік үшін қиян-кескі күрес жүреді. Негізі Ресей империясы мен Осман империясының арасындағы соғыс осы Қара теңізге, Қара теңіз аймағы үшін және Балтық бер жағында Балқан түбегі үшін жүрген болатын. Бұл соғысты жалпы тарихта Қырым мәселесі деген атпен атайды. Жалпы орыс-түрік соғыстарының нәтижесінде Ресей империясы жеңіске жеткен болатын. Сондай-ақ бұл кезең антифранцуздық коалиция құрылған кезең болып табылады. Яғни 1795 жылы Англия, Австрия және Ресей Францияға қарсы коалиция құрады. Кейін бұл коалицияға Еуропаның басқа да мемлекеттері қосылған болатын. Енді бұл коалицияның құрылу себебі мынау 18-ші ғасырдың соңынан бастап, соңында жоғарыдағы дәрістерімізде айтып кеткенімізде Францияда үлкен саяси сілкіністер жүріп жатты, үлкен қоғамдық құбылыстар жүріп жатты. Яғни француз буржуазиялық революциясы жүрді. Одан кейін елдегі жағдай тұрақталмады. Бірнеше республика құрылып жатты Францияда. Және де кейін осы 18-ші ғасырдың соңына қарай елде Наполеон Бонапарттың үстемдігі орын алатты. Бонапарт біртіндеп бүкіл Европаға өзінің үстемдігін орнату үшін соғыстар жүргізе бастады. Яғни осыдан қауіптенген Европа мемлекеттері Францияға қарсы коалиция құрады. Жалпы тарихта мұндай коалициялардың саны жетеу болған. Ең соңғы жетінші коалиция кезінде Наполеон Бонапарт қасиетті Елен аралына жөнелтіліп, сол жерде белгісіз жағдайда қаза болады. Ал Франция республикаға айналады. Негізінен Францияға қарсы тарихта бірнеше коалиция болған еді. Және оның нәтижесінде Францияда республика орнайды. Назарларыңызға рахмет.